ustazlarda ұлттық бірыңғай тестілеуді ұйымдастырудан босатуға жет. Бүгін мәжілісмендер білім министрінен жаз кезінде демалып жатқан мектеп мұғалімдерін шақыртып, оңды-солды жұмсауды доғаруды сұрап, араша түсті. Ұлттық бірыңғай тестілеу дүрбелеңі басталғанда кезекті демалыстарына қарамастан ұстаздарға да тыным жоқ. Оқушылардың тестке келуі, тамағы мен ішетін суын жеткізу, көлікпен тасымалдау секілді жұмыстардың бәрі мұғалімдердің мойнында. Депутаттар еңбек демалысында жүрген ұстаздарды бұлайша жұмысқа жегу заңға қайшы деп отыр. Оның үстіне қолында аттестаты бар мектеп бітірушілер оқушы санатына жатпайды екен. Сондықтан мұғалімдер ОБТ-ны өткізуге міндетті емес. Сондай-ақ депутаттар тестілеудің қорытындысы бойынша мектептер арасында жарыс өткізуге де қарсы. Балаларды рейтинг үшін оқуға тәрбиелеу дұрыс емес деген мәжілісмендер бұл ұсыныстарын үкіметке жолдады.